Ұрғашы баспақ, қызыл, ана сары еркек баспақ, жас, жасқа толған. 220 мың теңге айтып отыр. Келісеміз, иә. Міне, мына баспақ 230 мың. Мынау 260 мың сатылды, 260-қа. Мынау тоқалақ. Мына кішкентай баспақ қанша? Аналар 250. Мынау ма? Иә. 230 мың. 260-тан. Еркек, еркек бәрі. Бір жасарлар. Келісім бар, иә. Мына арғы шетте тұрғаны 230, мынау 200 сары, мынау 260 саудасы бар. Еркек малдар барлығы. Бір жасарлар. 300, 350 мың. Өкше, анау қаша. Мынау бір жеті болды туғанына. Бағасы 380 мың теңге. Келісім бар, иә, мынау сауда. 2-3 литр сүт береді. 106-ға бір жетіден алып. Мінекей, сүтті сиырлар, бір апта болған туғанына. Жаңағы барлығы бір адамдікі. Жасар ма? Барлығы ма? Қысқа бар ма деймін.